кімнен көтердің, қанша ай болғанда түсіп қалды, там анадан ба, мынадан ба, екіқабатсың ба деген сияқты кішкене бестактныйлау, кішкене андай ойларын дұрыс жеткізе алмаған адамдар шығар енді деп ойладым. Сондай бір дұрыс емес сұрақтар келіп жатыр да негізінде. Түсінемін, енді постты алып аңқ еткізіп мен де сала салдым деген сияқты. Бірақ ол негізі менің былай айтқанда өкінішім, өзімді кінәлі сезінемін негізінде ол нәрсе болғанына. Өйткені біз ажырасқан кезімде 5-6 аптадан асқан бала бар екенін білдім. Ішімде 5-6 апталық даже. Сол баланың бар екенін білдім. Одан кейін жүрдім, бір кезде ауырсынып бастадым, айтып кеттім. Сөйткен кезде ол бала замерші болып қалды. Андай шектен тыс шығып, енді былай айтып, неше түрлі айтып жататын адамдар болады. И соларға жауап қайтарып жатсаң, сен агрессивныйсың, сен осындайсың, сондайсың, мындайсың дейді. Сонда сіздерге өздеріңіздің тілдеріңізде жауап қайтарса, ол нәрсе ұнамайды. Өздеріңіз пікір көтере алмайсыздар адамның сөзін деген сияқты. Ал почему-то біз елдің алдында жүрміз, біз көтеруге міндетті екенбіз да. Жоқ, ондай нәрсе ешкімде жоқ, бәріне бірдей. Так что өйтіп айтпай қойыңыздар. Менің тілімнің аштылығы өздеріңізге байланысты шығады. Егер адам сондай мәңгүрттікке салынып, надандыққа салынып, жеке өмірге қатты бір кірісіп, сондай нәрсе болатын болса, мен онда тілімнің аштылығын көрсетемін. Тейін сіздерге, достар, мен кітап оқып бастадым. Күліп алыңдар, күте тұрайын. Кім примерно күліп атқанын да біліп тұрмын қазір. Ештеңе етпейді, күліп ал. Кто смеется, тот смеется. В общем, кітап оқып жүрмін мен. И сол кітаптан алған инсайттармен сіздерден бөліскім келіп тұр. Көрдіңдер ма? Инсайт деген сөзді жаттап алдым уже. Соны бөліскім келіп жатыр сіздермен. В общем, мына кітапта бедейді. А дегенің... Тақтам дейм, асықым. Қойшыдан турамай мен. Ашып беріп. Не ол? Жалаш дейм ба? Жылағанды көрсе бірді мені бесімен сүрді. Апау деп Ай, бабарай. Мен араласқанда ма, мен еп сықсынып жатырмын ба? Ибайма оны деген көй. Алдан қарғанда бүшіш. Неге мен жылағым керек деп. Прямой руслан. Куввата илля биллах, ла илаха илля анта субханака инни кунту мина залимин. Алла ғана құдіретті, Алла ғана мейірімді, Алла ғана жәрдемші да. Дәл қазір мен сіздерге пост салдым. Қазір загрузка болып жатыр. Иншаллах, сіздерге пайдалы пост болсын. Мен сіздерге айтайын, мені проблемадан шығарған, менің жүрегіме тыныштық берген ол тек қана бір Алла ғана ше. Қазір альхамдулилlah жүрегім тыныш. Любой бір ситуация келе ма, бір нәрсе қалайын ба, бір бәле керек бола ма, Аллахым мен дәрменсізбін деймін, Аллахым мен күшсізбін деймін. Сразу айтам, ла илаха илля анта деймін, субханака инни кунту мина залимин деймін. Алла, мен сенсіз, мен біттім, мен сынам, мен сенсіз, мен сенімен бірге міне бүкіл жетістікке жете аламын. Естеріңізде болсын, Алла мен бірге болған кезде сіз шыға алмайтын, шың жете алмайтын жетістік болмайды, есіңізде болсын. Машинам осында болып тұр. Келдім, бетімді бірінші рет косметологтың көмегіне жүгінейін деп жатырмын. Бұл чистка жасатып, бүгінгі күні. Мен келесі процедуралар жасайтын боламыз. Маған жалпы көп процедура керек емес дейді, бірақ бетің жақсы дейді, бірақ чистка жасатып, солай кішкене поддерживающий процедуралар жасатуымыз керек. Хатты осылай специально ерітіп, ана газға мындай печать бар, осындай. Өз қолыңызбен істеп жатырық, достар. Қараңыздар. Как болады? Все ручную работу. Вот так.